Армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, суырда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Бірлесе білген ел бәрін жеңет. Әлемді алаңдатқан коронавируспен күресті елбасы халқына демеу берді. Жаңа үндеуінде бұл сынақтан да аман шығатынына сенім білдірді. Төтенше жағдайға байланысты жан-жақты қолда өңірде 94 мың адамға азық түлік топтамасы беріледі. Әлеуметтік көмек кімдерге тиесілі? Ақ батамен ақ маска тігіп жатыр. Мұсабек округіндегі 5 әже ауылдастарына тегін бетперде таратып жатыр. Елу шақты бетпердені таратып тастадық. Енді міне бүгін 100 шақты тігіп жатырмыз. Бірлесе білген ел бәрін жеңет. Әлемді алаңдатқан коронавируспен күресті елбасы халқына демеу берді. Қазақстандықтарға үндеу арнап, мемлекетіміздің бұл сынақтан да аман шығатынына сенім білдірді. 30 жылға жуық халқына бас болып Қазақстанды әлем аренасына шығарған Нұрсұлтан Әбішұлы тәуелсіз еліміздің қалыптасуын тілге тиек етті. Тоқырау жылдарындағы тығырықтан, экономикалық дағдарыстар мен түрлі сынақтардан сүрінбей өтуіміздің кілті ынтымақта, тұтастық, тұрақтылық кепілі. Тәртіпке бағынған ел құл болмайды дейді. Сөз соңында Нұрсұлтан Назарбаев, ұлт денсаулығы мен мемлекет қауіпсіздігі бір-бірімен етене егіз ұғымдар. Мемлекет бұл қиындықтан шығу үшін қолдан келгеннің бәрін жасайды және тиісті шараның барлығын атқарады. Бірде бір адам еліміздің ешбір азаматы қамқорлықсыз қалмайды деп атап өтті. Біз бір тұтас ел, бірлігі берік жұртпыз. Мен әрқашан халқыммен бірге болғанмын. Бұл жолы да сіздермен біргемін. Біз біргеміз. Қиындыққа қайыспай, белімізді бекем буып, береке бірлігімізден айырылмайық. Сонда ғана біз қастерлі тәуелсіздігімізді сақтап, Қазақстанда мәңгілік ел болуға лайықты ете аламыз. Нұрсұлтан Назарбаев, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті, елбасы. Іздегенге сұраған көксулық әжелер ауылдастарына маска тіге бастады. Ақ тілегіміз, ақ бетпердеміз қауіптен қорған болсын дейді. Игі идея Мұсабек Батыр ауылының әнші әжелеріне келіпті. Ой, амансыңдар әжелер. Орта болсын бұздар. Қалдары жақсы ма? Аллаға шүкір жақсы. Иә, отыра қалайық. Ал. Ақ кимешекті әжелер ақ батамен ақ маскалар тігіп жатыр. Ақ бәтестен, ақ жіппен, ырымдап. Ешкім нұсқау бермепті, демеуші де демепті. Сандықтарындағысын шығарған. Сабақты ине сәтімен әрбірінде тігін машинесі бар. Ең ескісіне 74 жыл болыпты. Сартылдап жүріп тұр. Бірі пішеді, үшеуі тігеді, бесіншісі дайын масканы үтіктейді. Елімізге аз да болса пайдамыз тисін деп, сімілді деп міне жұмысымызды бастап кеттік. Ауылымызда әлжуаз отбасылары бар, инвалид балалары бар, отбасылары бар, көп балалы аналар бар. Соларға біз кешегі күні 50 масканы бетперден тараттық. Енді бүгін 100 бетперден таратсақ деген ойымыз бар. Көппен көрген ұлы той дейді ғой халқымыз. Бұл да өтер кетер. Ел жұртымыз аман болсын, ел бастаған тұлғаларымыз аман болсын. Райхан Әжіғұлова, Күлмән Болтаева, Жолдыбала Жұматаева, Раушан Келменбетова, Нұржан Сембаева, ауыл аймаққа беделді 5 әже, Көксу аудандық ақ кимешек әжелер ансамблінің мүшелері, көпшілік мерекелердің көркі, төрін құтайтып жүргендер. Төтенше жағдайда қол қусырып қарап отыра алмапты. 3 күнде 150 маска тікті. Әрі репертуарларын да жаңғыртып жаңартып жатыр. Өздеріне де рухани күш, бірнеше жаңа ән жаттады. Бірі қазақ елі әні. Бұйыртса күзде Орақты батырдың 600 жылдығында шырқамақшы. Ниетіміз бенен осы ақ бетперделерді тігіп жатырмыз. Осы нәубет тезірі аяқталса екен, аналық тілекпен тілейміз соны үйде отырып. Президент Тоқаев айтты ғой, жақсылықтың бәрі қуаныштың бір алда деп. Иншалла айтқаны келсін, сол тойға мінесен бәріміз жетейік. Осы басқосуларымызды тиімді пайдаланып, өзіміздің мына өлеңдерімізді, әндерімізді үйреніп жатырмыз. 2-3 әнді үйреніп қалдық.
келешекте халыққа айтуға, тойда айтуға дайынбыз. Мұсабек ауылдық округінде 1077 адам тұрады. Ақ кимешек тәжелер бәрін қамтығысы бар. Бұл жолы тіккендерін алдымен көп балалы отбастарына берді. Бірі Жұмакүл Мұхамеджан қызы. Бес баласы бар жалғыз басты ана. Таяуда ғана бақытты отбасы бағдарламасы аясында үй берілгентін. Ауыл аймақ болып жағдайына қарасып тұрады. Жұмакүл, қалдарың қалай, жақсы ма? Енді балаларды мына далаға шығармай осы маска. Сендерде дендерің сау, аман есен болыңдар енді. Мына далаға шыққанда, магазинге барғанда да маскын киіп шығыңдар. Түкенге барғанда. Округте бес ауыл бар. Мұсабек, Мәулімбай, Бұжы, Бақша, Мойынқұм. Төтенше жағдайда бұйығы тірлік кешіп жатыр. Бейсауат жүргендер жоқ. Үлкен қауіп төнгелі, үлкен қалалардан 100-ге жуық адам оралыпты. 50% студенттер тегіс бақылауда. Олардың бәрі кәдімгі қадағалауға алынды бәрі. Күнделікті дәрігерлермен қадағаланып, жаднамалар таратылып, 14 күн жандай карантинде отырды бәрі, қазір ауылда бәрі. Осы жақын арада осы келген 2 күн болды, Тараз қаласынан келді. Онда контрольға алдық бәрін, ескертулерін тараттық, қолхатын жазып алдық. Үйлерінде әкешесімен бәрі 14 күн шықпайды, шықайды, үйлерінде болады. Айтпақшы, Мұсабекте жақсы жаңалық көп. Интернет желісі тартылып жатыр. Абайдың 175 жылдығы аясында Абай көшесі де асфальтталмақ. Әжелердің әнін тыңдар күн алыс емес дейді әкім. Қауіп сейілсе болғаны. Гүлжанат Мақұлжанова, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Биыл Алакөлдік диқандар 84.800 гектардан аса жерге егін екпек. Бұл мақсатта ерте көктемде жер жыту жұмыстары басталып кетті. Олар қазір 20.000 гектарға жуық алқап жыртып, дәнді дақыл егуге дайындап қойған. Асқар Жазылбеков биыл 4500 гектар жерге дәнді дақыл сеппек. Ол үшін жаңа заманауи техникаларды пайдаланып жатыр. Себебі жанар жағармайға уақыт үнемдеуге тиімді. Мәселен, бұрындары 4500 гектар жерді аударып тұрмалау үшін 50 күн кететін. Ал қазір жаңа шетелдік трактордың арқасында 3 аптада аяқтаймыз дейді. Жерту үшін бұл жерде шкасептор жіберетінбіз осы жерге. Сосын ол сол өнімділік көрсететін. Сосын кейін оның артынан культивация саламыз, тырма саламыз. Сонда қанша күш кетеді, қанша жанар жағары, май жағылады. Әрине, мен жалғыз өзім барлығын қамты. Күні 150 гектардан себеміз де, осы мен ойымша бір 20 күннің ішінде пасетті біз бітіреміз. Аудан көлемінде игерілетін алқаптағы жұмыстар жоспарлы жүріп жатыр. 1063 гектар жерге қант қызылшасы, 36.000 гектар, дәнді дақылдар мен майлы дақылдар 32.600 гектар жерге өсірілмек. Бүгінгі күні шаруалар 13.000 гектар жерді жыртып, тұқым себуге әзірлеп қойыпты. Осындай көктемгі дала жұмыстарына аймақ бойынша 1400-ге жуық шаруашылық құрылымдары кірісіп кеткен. Бүгінгі күні техникалардың дайындығы 100% дайын деп айтуға болады. Шаруашылық құрылымдары осы егіс алқаптарына жұмысқа кірісіп кетті. Жұмыс басталғалы бір жеті болды. Көктемгі егіс дала жұмыстарына қажетті осы 2151 тонна жанар жағармай мен қарамай продакс серіктестігімен келісімшартқа отырылып, наурыз айындағы тиесілі 400 тонна жанар жағармай келді. 1 литрдің бағасы 178 теңге. Алматы облысында көктемгі дала жұмыстары қарқынды басталды. Биыл өңір бойынша дәнді дақыл себілетін алқап 966.000 гектарға жуықтап отыр. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 5.000 гектарға көп. Рахат Рахымжанов, Абылай Құттықбай, Жетісу арнасы, Алакөл ауданынан. Төтенше жағдайға байланысты елде 1,5 миллион адамға азық түлік берілді. Ал өңірде мұндай көмекті алуға 94.000 адам құқылы. Бұл әлеуметтік азық-түлік қаржысы кімдерге тиесілі? Сюжеттен көрейік. Жанар Айтбекова көп балалы ананың бірі, 7 баласы бар. Елдегі жағдайға олар далаңдаулы. Бүлдіршіндерін үйден шығармай, төтенше жағдай талаптарын қатаң сақтап отыр. Осындай қысыл таяң кезеңде мемлекет тарапынан әлеуметтік көмекті үзбей алып отырғанына риза. Тіпті қосымша азық-түлік топтамасында алдық дейді. Жетеудің үшеуіне 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қаржы берілген. Мемлекет бөліп жатыр, оған да рахмет. Сол бөлінген қаражатқа тамаға салып, балдарды үйде ұстауға тура келіп жатыр қазір төтенше жағдайға байланысты.
жаңағы социальный пакеттерді алып жатырмыз. Енді біз көп балалы ана деп неғылады, көп көмек көрсетіп жатыр енді қазір бізге. Алматы облысы бойынша бүгінге дейін 22 мыңнан аса адам дәл осындай азық-түлік топтамасын алып үлгерген. Қалған 72 мың азаматқа сәуірдің 15-ине дейін есепшоттарына аударылады, дейді мамандар. Халықты әлеуметтік қорғау министрімен бекітілген бұйрығына сәйкес 6 жастан 18 жасқа дейінгі аралықтағы балаларға, яғни атаулы әлеуметтік көмек алушылар қатарынан 22521 балаға жаңағы 2 айлық есептік көрсеткіш көлемінде төленді. Шығарылған бұйрыққа өзгеріс енгізіліп, ол қатарларына бірінші және 2-3 топтағы мүгедектер азаматтар кіретін болып, және 16 жасқа дейінгі мүгедек балалар және мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған азаматтарды қосты. Мұндай азық-түлік топтамасын алу үшін ешқайда барудың қажеті жоқ. Тіпті Егов, Телеграм бот сынды қосымшаларды да қолданбайсыз. Бар болғаны жоғарыда аталған санаттар бойынша тізімде болсаңыз болғаны. Меруерт Қыдырбайқызы, Бекзат Қажымұханов, Жетісу телеарнасы. Облыстағы тәжік-ауған соғысының ардагерлері қайырымдылық жасады. Республикалық біз біргеміз жобасы аясында Талдықорғандағы әлеуметтік көмекке мұқтаж бірнеше отбасыға азық-түлік үлестірді. Олар бұл істі ерікті жастармен бірігіп жасады. Жалпы әлеуметтік көмек алушылардың қатарында ардагерлер, көп балалы, аз қамтылған жанұялар мен ерекше күтімді қажет ететіндер бар. Жомарт жандар тарапынан көрсетілген бұл көмекке тұрғындар ризашылықтарын білдірді. Орай келгенде тәжік-ауған қақтығысының қатысушылары көмек алушылардың көңілін серпілтіп, өзгелерді мұндай игі істі қолдауға шақырды. Тәжік-ауған ардагерлерінің атынан қайырымдылық қорын жасап жатырмыз. Жастар саясатымен бірігіп, бұл кісілерден біз негізі қайырымдылық көрсететін адамдарды сұрадық. Алда бұндай іс-шараларды біз жалғастырамыз деп үміттенеміз. Көп балалар әлі қосылып үлгермей қалды. Енді біз мына коронавирус несінен аман есен өтейік. Барлық елімізге, халқымызда тыныштық тілейміз, амандық болсын. Бұндай қиыншылықта бәріміздің басымыздан кетеді ғой, оғанда шыдаймыз. Бір ай ма, екі ай болып отырса да үйде отыра береміз бала шағамыз деп. Бәрі жақсылық болсын, деніміз сау болсын, бәріміздің бала шағамыз аман болсын. Осындай бірге көтерген жүк жеңіл дейді ғой, сол сияқты жүгіміз жеңіл болсын. Сіздерге көп-көп рахмет. Облыстық спорт басқармасының қызметкерлері бірігіп қайырымдылық акциясын өткізді. Төтенше жағдай кезінде сала мамандары көмекке мұқтаж отбасыларын азық-түлікпен қамтамасыз етті. Жәрдем алғандар қатарында көп балалы жанұялар мен спорт ардагерлері және жалғыз басты аналар да бар. Қайырымдылық ізгі амал, қайырын қаншама адам көреді. Осылай деген облыстық спорт басқармасының басшысы Нұрбақыт Теңізбаев ұсынысын тастаған. Бастаманы өңірлік сала мамандары бір кісідей қолдады. Нәтижесінде 100-ге жуық көмекке мұқтаж отбасына азық-түлік қоры жиналды. Әрқайсысы жаңағы алған заттарымыздың саны сомасы жетіп бір 20-25-30 мың көлемінде. Енді кәрі әркім өзінің азаматтығын білдіру керек, жағдайы жақсы. Мысалы, қалталы азаматтар осындай да өздерінің жаңағы ізгі ниеттерімен елге көмектесу керек, жағдайы жоқ адамдарға. Басқа жаңағы осындай да ауызбірлік болмаса, біз мынандай қиын жағдайдан шыға алмаймыз деп ойлаймын. Сондықтан ауызбірлік болу керек, жаңағы бірлігіп жеңеміз бұл жаңағы дертті. Сала мамандары азық-түліктерді тізімдегі адамдардың үйді-үйіне жеткізіп берді. Жәрдем көрсетілгендердің дені спортқа қатысы бар отбасылар. Мәселен, Құрмет хандар әулетінде 6 бала өсіп келеді. Оның екеуі, яғни Азамат пен Бекзат, джиу-джитсудан облыстық жасөспірімдер құрамасының мүшесі. Әкелері қайтыс болған, анасы Майрагүл оларды жалғыз өсіріп отыр. Мінекей бізге енді көмектесіп келіп жатқан екенсіздер, рахмет сіздерге. Күтпедік, тосын сый болды енді. Мына індетке байланысты енді осы халқымыз аман болсын, осы аман есен елдеріміз тыныш болып, осы індеттен аман есен шығайық. Рахмет сіздерге өстіп көмектесіп жатқандарыңызға. Ал Нүкешевтер отбасының 7 баласы бар. Елімізде қауіпсіздік шаралары күшейген сәтте отағасы Нұрлан уақытша ақсыз демалысқа шығып қалған еді. Олар үшін бұл жәрдем тосын сый болды. Дорба тола мөшек-мөшек азық-түлікті көргенде қуаныштарын жасыра алмады. Төтенше жағдай кезінде көрсетілген көмекке риза. Спорт комитетінің жасалған шарасына үлкен рахмет айтам. Үлкен алғыс айтам осындай көп балалы отбасыларға. Бізді қолдап көмек беріп тұрса, одан аса тағы не керек бізге?
мемлекетіміз тыныш болсын, арашында. Облыстық спорт басқармасы қызметкерлерінің қайырымдылық акциясы мұқтаж жандар үшін үлкен қолдау болды. Қазіргідей қысылтаяң кезде ел болып бірлік пен ұйымшылдық таныту өзгелерге де үлгі болса дейді сала мамандары. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалын бүгінгі күні 1,5 миллионға жуық адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 83087 адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 308653 айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһанда мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 200 елден аса елде тіркелген. Негізгісі ақ елі. Құрама штатта коронавирус жұқтырғандар саны Испаниядан асып түсті. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 18 мыңға жуықтады. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 534, Қырғызстанда 270, Ресейде 8672 жағдай тіркелген. Енді өзбекстандықтар кіммен кездескенін күнделікке жазып отырады. Елдің бас прокуратурасы осындай өтініш білдірген. Аталған шара адамның бойынан коронавирус инфекциясы табылған жағдайда байланыста болғандарды жедел анықтау үшін қажет дейді. Бұл ұсынысқа мемлекеттік комиссияның шұғыл штабы да қолдау білдірді. Қазір бұл елде вирусты жұқтырғандар 500-ден асқан, 100 мыңнан аса адам карантин режимінде. Індет ошағы Ухан қаласы карантиннен азат етілді. Бұл қала қаңтардың 23-нен бастап 76 күнге қатаң режимде жабылған еді. Енді мұнда әуе, құрлық және теңіз арқылы жүретін көлік қозғалыстарының жұмысы жанданады. Бүгін қала әуежайынан 10 мың жолаушы легін тасымалдайтын шамамен 200-ге жуық рейс ұшатын болады. Алғашқы ұшақ Хайнань провинциясындағы Санья қаласына қонады. Ал кеше көлік қозғалысын тежеу үшін орнатылған барлық бөгет алынып тасталды. Дегенмен қауіпсіздік шаралары әлі де қатаң бақылауда. Ақшта карантин кезінде зейнеткерлер уақытын бос өткізіп жатқан жоқ. Олар сальса бейін онлайн үйреніп жүр. Хореограф Лола Харамильо зейнеткерлер зерікпес үшін биді интернет арқылы үйретеді. Оның әр қимылын камера арқылы зейнеткерлер қалт жібермейді, тіпті бірге билейді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Абай бейнесі сурет әлемінде Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай кәсіпқой суретшілердің ұлы тұлғаға арналған портреттері көркемөнер галереясына қойылды. Аталған көрмеге облыстың аудан қалаларынан 50-ге жуық қолөнер шеберлерінің туындылары таңдалған. Абай шығармашылығы әлем мәдениеті тарихындағы теңдесі жоқ мұра. Ал оның шығармашылығын қылқалам тілімен сөйлету екінің бірінің қолынан келе бермейді. Облыстық мәдениет басқармасына қарасты көркемөнер галереясына қойылған мына туындылар осының айғағы. Ақынның табиғат тақырыптары мен жан-жануарлар желісінде жазылған өлеңдерін суретшілер портрет аясында майлы бояумен бейнелеген. Жаз қыс жылқысыны балалар арасындағы Абай бейнесі мазмұнында салынған суреттер айрықша өнер туындысы. Қазақстан Республикасының суретшілер одағының мүшесі Сымбат Сәрсенбаеваның туындысы қансонарда бүркітші шығарданған. Абай Құнанбайұлы өзінің өлең жолдарында аңшының, бүркіттің, түлкінің табиғат көрінісін өлең жолдарымен жеткізсе, Сымбат Сәрсенбаева кәсіпқой суретші оны қылқалам арқылы майлы бояумен осылайша өз туындысында жеткізе білген. Сондай ақ бұл жерде Хәкім Абайдың оқушылар, студенттер, кәсіби суретшілер салған 20-ға жоқ портреті бар. Олар ақын бейнесін тек майлы бояумен ғана емес, ағаштан ойып шегеменде жасаған. Айта кетейік, Алматы облыстық көркемөнер галереясы 3 қабаттан тұрады. Аталған мекеме қорында 570-тен астам көркем туынды сақталған. Медет Жұмабай, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Бүгінге кепіскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде амандықта жүздескенше. Thank you.